мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаев еңбек қорлық біздің негізгі құндылығымыз болуыға жет. оны ұлт сипатын айқындайтын асыл қасиетке айналдыруға тиіс деп адал еңбектің басты құндылық екеніне ерекше назар аударғаны белгілі түп тамырын ғасырлар қойнауынан бастау алатын сөрет салу өнері бүгінгі дейін қасиетін жоғалтпай сақталып келеді өйткені оны әрі қарай жандандырып халықтың назарына ұсынып жүрген азаматтар жетерлік солардың бірі бүгі хабарымыздың кейіпкері қазақстан суретшілер одағы шымкент қалалық филиалының төрағасы суретші әбдімүтәліп ахметов ә, бұл сурет өнерінде мен ә, бала кезімде сурет салатын мектепте оқып жүрген кезде ә, сабақта суреттер салып ө, соғы қызығушылық танытқан болатын, себебі әр өзінің ә, біліміне қарай ә, біздің класстастардың өзі ә, сабақты оқыған кезде біреу физик болған біреу математик болды біреу ә, шет тілдің несін таңдады мысалы сол сияқты менде бір өнерге деген құштарлық болды себебі өнер деген ә, адамға ә, жан тән рахаттанатын адамға рух беретін сурет сурет ол мен бесінші класстан бері қарай өткеннен кейін мен соны таңдағаннан кейін сегізінші классты бітіріп мына бізде жетпіс төртінші жылы әбілхан қастеев атындағы ә, сурет училище ә, болатын Ө, сол суретші училищеге мен жетпіс төртінші түсіп соны мен ә, тәмамдадым сексенінші жылы енді жетпіс алты жетпіс армияда болдым одан кейін сексенінші жылдары келгеннен кейін ә, сексенінші жылдары нені оқуды бітірдім сөйтіп оны бітіргеннен кейін неге ә, жаңағы ә, бізде ә, суретшіер одағының ә, шеберханасы болатын художественный фонд дейді сол жерде біз жұмыс істеп сол жерде біз ә, бізді қабылдап оформитель болып ә, жұмыс істеген болатынбыз то есть біз совет кезіндегі өнерлерімізді жаңа бізге заказ беріп солар біз орындап шыққан болатынбыз себебі ол жерде барлық салада жұмыст жасады ол жерде мүсін де бар ол жерде графика да бар ол жерде майлы бояу жипись те бар тоқыма габилин де бар осы салада біз жұмыс істеп келдік себебі біздің маманымыз сондай ол біріншіден екіншіден мен осы сурет жағынан келе отырып мынау тоқыма габилинге мен өте қатты көңіл бөлдім себепті мен көрген өзіміздің ағаларымыздың жасаған өнерінде Габелен тоқыма мен өте қызықтырды мен мына қанат қалқабаевтың ә, айтуымен өз, өзім марқұм болып кетті бірақ өте тамаша сондай бір адамға деген жылуар беретін шабыт беретін сондай бір өзіңнің ойынан шығатындай ғып өзінің ә, істеген жұмыстарын айтып жол көрсетіп жүрген қанат қалқабаев болатын ол ағамыздың кереметтігі сондай өзің өнерді тамаша ол әрі сурет салғаннан бөлік, габилен тоқығаннан өзің өзің ақындығы да бар еді осындай бір керемет өзінің тұлғасы өзінің өнеріне сай мінезіне сай болып келетін азамат еді мен соқысын көп нәрсе үйрендім неге дегімек мен мына жерде несін жасап қойдым сөйретін сізге көрсете кетейін Мені өзім соған арнайы осын мен жасаған болатын. неге осы қанат қалқабаевтың биаған деген өнерге деген маған жол көрсеткен ағамыздың осы мен мәңгілікке жасап қойсам ба деген мен жобам эскизім осы мен құдай қаласа жасаймыз осын мен майлы түрінде бояу түрінде үлкен қылып картина қылып жазуым керек деп ойлап жатырмын себебі осы кісі мені жолға өнерге тартқан азаматтың бірі жалпы енді бұл өнер деген өте жақсы нәрсе ғой сол енді 83 ші жылы алматыда жүрген атындағы театр институтының сурет көрмесіне 83 сексен үнші жыл оқуға ол жерде мен жаңағы интерьер и оборудование деген бар факультет соған түскен болатын. кейін мен екі жыл оқып үшінші курста мынау қыздардың де тоқыма габилейніне қызыққаны соншалықты мен сол жаққа ауыстым содан ауысып сол үшінші курста оқып жүргенде көп нәрсе мен үйрендім тоқыманың түрлі әдістері болады оның бояулары болады оның тоқымасы болады оның габилен деген біздің қазақ салт дәстүрінің баяғы апа әжелеріміздің тоқып жүрген тоқыма ғой енді енді соны тек қана жаңағы ретімен өзінің жаңағы бояумен ағыммен жасалатын жұмыстар бұл сол әр өзінің бөлшек бөлшек соны тауып орын орнына қойып соны тоқып шығу бұның өзі өнер ал өнерді шын көңілмен ойымен фантазиялық адамның ә, саласындағы ойын көрсете білу ал мен жалпы негізі Габеленді мен таңдаған себебі біз бұл жерде қазақтың ойын өрнегін көрсете білуіміз керекпіз қазақтың ой өеі өте терең мағыналы ойылар кейбіреулер алады ой болса болды деенді жоқ әр ойдың өзі орны бар мәселе мысалы мәселен бізде түйе табан дейміз қошқар мүйіз дейміз арқа сынық мүйіз дейміз арқар мүйіз дейміз да осының бәрі өзінің ойы бар то есть бізде қазақ ою өрнекте мысалы космогония дейді иә космогонияға мысалы мен мына байконур жасап жатырмын төбеде тұрған мысалы айшық дейміз айдың өзі күннің белгісі бар ол жерде бұл әр өзінің ой өрнектері космогонияға арналған жұмыс болу керек оюлардың өзі мысалы төменгі жағында отырған мысалы оюлар мысалы мына райхан гүл дейміз иә гүлдің де растительный орнамент дейді сондай не жасауымыз керек оны да орнына қою керек қошқар мейіз қошқар мейіздің жаңағы өзінің бейнесін көрсету керек та міне осындай нәрселердің бәрін біз орны орнымен жасаймыз біздің қазақтың ой өрнекті өте бай келеді сосын мағыналы философтар бар и біз сол арқылы біздің қазақстанның өзіміздің туған өлкеміздің жеріміздің сондай көрсете білуіміз керек тауларымызды көрсете бірік жайып жүрген жа, жа жайымдарды көрсету керек өзінің тау қырлары бар кереметтері бар ғой суларын көрсету керек дегендей сондай нәрсені біз көп қолданамыз mm -hmm. жалпы біз ә, мен енді сол сексен үште оқуға түсіп сексен сегізінші жылы бітірдім енді міне осы уақытқа дейін мен қазір өнер саласында жұмыс істеп жатырмын ә, мына қазір мына шымкент қаласының суретшілер одағ төрағасы болғанмен мен, мен нәрсе осы суретшілер үшін істеп сөйлесі жатырмын суретшілерге мен қамқорлық жасап жатырмын соларды талантты сурете бері қарай тартсақ деген біздің қоғамға кіргізсек деген қазіргі біз кеңес одағында қызықшылық болушы еді себебі кеңес одағында бізде тәртіп болатын өнер салу үшін жасау үшін творчестволық жұмыс істеу керек соған ұмтылатынбыз ал қазір енді ондай заман жоқ әркім өзінің өзін білгенін жұмыстарымен жасайды а, бәрі күнгөрудің амалы біздің енді сондай жағдай қазір біздің заманымызға байланысты сондықтан ә, бізде қазір талантты творчество жұмыс істейтін шығармашылық жүзінде ә, істейтін бізге осындай суретшілер керек неге себебі бізге ол өте қажы, қажет ауадай қажет себебі біз қазір ә, мына жастарды тартуымыз керек суретке деген енді біз ә, мына жақында ә, пушкин кітапханасында ә, диас дәулет деген жігіт өте керемет бумажный коллаж дейді ана қағазбен аппликация жасап бұның өзі өте, өте талантты өзі жас болғанымен жиырмадағы жігіт болғанмен бірақ талантты жігіт біз осындайларды қолдауымыз керек соларды біз көтермелеуіміз керек біз соны жаңағы ә, сурет өнерін білім болмағанмен жалпы біз оның талантына қараймыз таланты мықты болған сайын біз оны қолдап тұрамыз біз осындайлар іздейміз жақында ғана мынау мадина мұхтарова жасады ол да юрист өзінің жұмысында істейтін бірақ мынандай өнермен айналысады жаңағы өзінің ойын философиялық ойын өзінің жаңағы қиялдағы ойындағы бәрін жаңағы майлы бояуын несінде көрсетеді кенеп соған суретін салып өзінің кереметтің, ол да керемет болып жұмыс жасады керемет жоғары дәрежеде ол да профессионал сондықтан мен кеше бір пленумда айтқанмын осы нәрсені біз көтерек, тек қана білімді адамдар емес союзға қабылдайтын осындай білімі жоқ өнер сүйгіш адамдарды таланттыларды біз союзға деп енді оны әрине бірауыздан қолдаған сияқты болды себебі оны мынау ә, съезде қараймыз деді бұл біздің жаңа уставқа енгізу керек деген мәселені олда айтылып кетті жалғыз оны мен айтқан жоқ көпшілі сондай қолдады ол деген сөз біздің болашақ қазір таланттыр өте көп бірақ оны біз шығаруымыз керекпіз біз соны тартуымыз керекпіз біздің қоғамға кіргізуіміз керекпіз үшінші мегаполис болғаннан кейін біздің қалада не болу керек музей болу керек біз музейде ол жерде музей изобразительног искусства деген ол үлкен біздегі мына астана алматы сияқты қасеев атындағы музей сияқты сондай музей салыну керек сонда біздің мәдениетіміз жоғары болады өнер жоқта мәдениет жоқ ұлты жоқ деген сөз ұлт бар жерде мәдениет болу керек мәдениет бар жерде осындай үлкен зәулім сарай музей салыну керек сонда біздің мәдениетіміз өте жоғары дәрежеге жетеді біз мысалы барын, парижге барсақ көреміз ғой луврды біз ленинградқа барамыз мысалы москваға ол жерде третьяковский галерея бар пушкинский музей бар ол жерде тағы ә, эрмитаж ә, бар ленинграда ә? неге бізде ондай болмас шәкірттерім әрине менің ә, екі шәкіртім болды сол академияны мына театр жүргенов атындағы театр бітіріп осындай тоқыма габелендер ә, жаңағы оқуына түсіп мына осы уақытқа қазір алматыда өздерінің жұмыстарын жасап жатыр мектепте сабақ береді бередін шәкірттер бар енді мен көп деп айта алмаймын бірақ ә, шамалы бір екі үшеуін мен ә, осылар болады дегенді оқытып шығардым қолымда ә, үйренді көрді тоқыды қалай тоқу керек деген нәрсені ә, қызығушылық болғаннан кейін олар оқуға түсіп кетті енді біздің қазақстан міне кеше тоқсан жылдық болды ғой тоқсан жылдық ә, біздің қазақстан суретшілер одағының тоқсан жылдығы болды отыз үшінші жылы ә, жаңағы құрылды Ә, міне соған мін бүгінге дейін тоқсан жыл өтті соны біздің қызығушылық міне біздің бүкіл қазақстан бойынша бүкіл қазақстан бойынша суретшілер кеше тоқсан жылдықта алматыда көрме ашты вот біздің деңгейіміз өте жоғары біздің шетелге де міне біздің ә, жаңағы шығып жатқан суретшілер де бар мын батухан баймен мін кеше ғана халықаралық ә, бинальда ә, сол жерде ә, симпозиум болды сол жерде көрме жасады бірінші орын алып келді қырғызстанда жасады көрмені біздің суретшілер жоғары дәрежеде мақтаумен келді біздің мұна құттыбек жакепов деген міне қазір алматыға жұмыста жасайын деп жатыр алматыда көрмесін ашайын деп жатыр қасеев атындағы міне біздің деңгейдің деңгейі жоғары бірақ енді біздің әкімшіліктен көңіл алмайтын себебі біздің өнер талантты суретшілер болғаннан кейін оның бір атағына сай бір сый қылса деп ойлаймыз неге міні мен өткенде, өткенде айтып кеттім төртінші бесінші әкімнің алдына кіріп отығанда айтқан бізде жалпы мынау жыл художник деген бір не берсе жаңағы атақ берсе әкімнің стипендиясы берсе баяғыда жылқышытың кезінде мен алғанмын кімнің әкімнің стипендиясы деп осы сол сияқты нәрсені болса сосын біздің суееге қолдау жасап оларға шеберхана салып берсе музейдің жасаған қасында жаңа шеберхана болса алыстан іздеудің керегі себебі бәрі қол болады неге қол астында болғаннан кейін келген адам комиссия келсін басқа келсін жаңағы қонақтар келсін шетелдік адамдар келсін көрсетуге де жақсы міне мына салада мынау істейді мына салада мына жігіттер істейді біздің әр салада жұмыс істеп кейін оған қызығушылық болады сосын ол жерде ә, реставратор болады мысалы реставрация жасау картиналар жөндеу басқа заттар жөндеу мүсіндер жөндеу деген сияқты реставраторда болады астана дағында, астана да керемет, сөзі сөзі пар, осы жерде бұл мына тура астанадағындай ғой астанада барлық суретшілерге шеберхана берібер қандай керемет себебі алыстан іздеудің керегі жоқ сол жерде қазір ипотекамен квартира берп отырмын да сол жерге квартирасалса мысалы бес этаж төрт этаж салса астында шеберхана қылып салса жүгіріп барып астында тұрады әзі ж сонда ешжаққа ешкім ешжаққа кетпейді бәрі сол жерде табылады неге себебі өнер адам іздегенде біз қазір іздейміз біреу бір біре қаланың шетінде біреу ортасында біреу ауылында дегендей да оны оларға ешкім ол жақта бара бермейді ғой оны уақыт жоқ ал мына жерде бір жерде бәрі жаңағы табыла қояды табан астында моны осындай нәрсені біз ұсынып отырмыз сол нәрсе қолдаса солай жасаса деген бізде үлкен бір үміт бар біз енді мына жолдасымыз екеуміз ә, осы бірнеше жылдан бері осы габелен өнерімен айналысамыз ә, мынау жаңағы бізде сұранушылық ә, көп ә, біздің ә, қалаға осы ұм, облысқа келген шетелден келген қонақтар біздің осындай ұлттық нақыштағы осындай жасалған габелендерімізге өте қызығады сондықтан ә, осы көрмеге келушілер бізге көп жаңағы тапсырыс беріп жатады міне соның бірі мынау енді біз бірнеше жұмыстар жасадық соның бірі мынау жаңағы ыыы ә, байқоңыр деген атты габиленіміз қызылордадағы байқоңыр ыыы ә, космосқа жаңағы ұшу ә, туралы ә, біздің осы габиленіміз солай аталынады композиция солай жасалынған ә, енді біз бұдан басқа да бірнеше габилендер жасадық жаңағы ғасырлар әуен деп аталынады жасаған жұмыстарымыз ы ә, мәңгілік қозғалыс ә, сол осы жұмыстарымызға енді бізде ә, біз көрмелерге көп қатысамыз сол көрмелерде бізге жаңағы сұраныстар болып жатады өйткені бұл ыыы ә, кескіндеме дейді ә, жаңағыдай графика дейді басқа ыыы ә, тағы ә, салада жұмыстар бар соның ішінде осы мына тоқыма өнеріне қызығушылар да көп жаңағы тапсырыс берушілер де көп сондықтан біз солардың ә, кейде өзерінің өздерінің ә, осындай жасап бер деген өздерінің тапсырысына қалай жасаймыз оның үстіне бізге жаңағы келуші қонақтарымыз көп шетелден солардың қызығушылығы көп біздің осы ұлттық өнерді жасаған жаңа композициялық жұмыстарымызды қызығып жатады соларды алып жатады сондықтан біз солардың тапсырысы бойынша жасаймыз а негізі біз жалпы көрмелерге осындай композициялық жұмыстарымызды қойып жатамыз енді мынау алдағы уақытта біз жағы көрмеге дайындалудамыз сондықтан біз жағы әртүрлі тақырыпқа байланысты өзіміздің жұмыстарымызды жасап жатырмыз енді ә, дәл қазіргі осы жасап жасапватқан жұмысымыз осы мына байқоңыр деп ба аталынады енді бұл гавилен тоқудың ерекшелігі бұл енді бұны жасап мынау ә, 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 тықыр алаша дейді ғой бізде бұрын қазақтың жаңағы тықыр алаша деген сияқты технологиясы бойынша біз бұны бұрынғы біздің апаларымыз ой өрнекті тек қана бейнелесе біз бұған қазіргі заманғы мынау ә, суретті ә, композицияны осы габиленге ендіреміз өйткені бұның ішінде ә, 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 әртүрлі символдар жасалынады да. мысалы мынау ұшып бара жатқан құстарымыз еркіндіктің символы ы жүгіріп бара жатқан жылқыларымыз жердегі бос сандықтың, бейбітшіліктің сондай символы біздің жаңағы өзіміздің қазақ таласындағы жалпы өсімдіктер осындай ой өрнек арқылы бейнеленеді осы габеленде жалпы нақты сурет емес осындай ой өрнек арқылы бейнеленіп солай қалыптасады габеленде оның ерекшелігі де сода мынау енді біздің мына жаңа айтып отырмын қазақта космогония деген бізде ой өрнек бар соған мынау жеткілік деген бір мағына мынау күн мен түннің несі теңескені бұл мына айшық мынау мына біздің оң жағында күн мұна өзі жеткіліктеген деген мағынаның бәрі осы бір космоия арқылы біздің осы аспандағы болған ой өрнекті көрсеттім мына біздің галактика сияқты жұлдыздар сияқты осында аспандағы жаңағы ой өрнектің белгісі ол біріншіден екіншіден мына жерге біз жасадық мынау ұлытау ұлытау мына біздің ә, алматы төңірегідеі біздег таулар ғой мынау осы таулардың бейнесі осы жерде тұрған соның бейнесінде мына біздің орманды мынау шыршалар сияқты көрінген оның ішінде жаңағы мынау біздегі сынық мүйіз дейміз қошқар мүйіміз дейміз сол мүйіздердің біреуі мынау қошқар мүйізіо тұрған көрдіңіздер ма ә? осыған байланысты ғыып ә, осыны көрсетіп отқаным себебі бізде ә, жаңағы ой өрнек арқылы көрсетеміз жұмыстарымызды соның бірі енді мына жерде шымқала мынау біздің шымқала біздегі мынау жібек, жол. жібек жолы жібек жолы мына біздің ә, баяғы шымқаламыздың несі ә, қабырғасы сол жерде мынау кетіп бара жатқан түйелер то біздің қазір батыс қытай батыс еуропа дейміз ғой сол сияқты біздің жібек жолы кетіп бара жатқан мынау төменгі астында тұрған біздің қазақ ауылы өзіміздің өмір өміріізде жасап жатқан тіршілік осындай бір бейнеде жасалған а мына астындағы біздің жетісу тұрған жаңағы өрнектері мына райхан гүлдер дейміз біздің, арасында тұрған ана аспандағы нелер біздің ә, бейбітшілігіміз біздің сондай ашық аспан ә, мына біздің кептер жаңағы бейбітшіліктің белгісі ғой соның соның белгісімен салынған ой ә, өрнек болатын міне біздің габелиндер осындай міне біздің қазіргі мына заказчиктер көбінесе заказчиктер беріп жатыр мына портрет жасап жатырмыз біз осы портреттерді солардың айтуы бойынша бір суретке қарап суреттерін береді міне соған қарап біз мынандай ә, заказды қабылдаймыз заказды жасау қазір енді өзіңіз білесіздер қалтасы бар адамдар жасайды жағдайы жоқ адамдар бере алмайды біз оған да біз көмектесеміз жағдайы жоқ сонда қарап біз қолғабыс қыламыз ен жалпы ал енді бізде енді габелин деген өте керемет туындылар ғой мынау жобалар ғой мына тұрыстар мынау қазір біздің қажымұқан маайтбасвтың жасажатқан жобалар Бұл эскиздері сондай қайсы мынандай дұрыс келет деген сияқты қажымұқанның образын беріп оның тұрған тұрысын осындай ә, кезіндегі ә, образдарын көрсетіп жатырмыз қажымұқан мұмайтбас өздеріңіз білесіздер парижде керемет күрес көрсетіп өзінің палуандық көрсетіп осындай жұмыстарды біз ә, жасап мына сол кісінің ә, образын көрсетіп жатқан жайымыз бар жалпы мынау қазір мынау біздер ә, жасатқан мынау ә, ә, қобыланды батырдың бір тарихи образын жасадық қобыланды батырдың бұнда біз жаңа біздің қазақтың батырлығын өжеттігін өзінің жаңағы өткірлігін көрсететін бір образды жасадық осында біздің болашақта осындай проект бар осыны жасасақ па деген енді мұхтар шаханов ағамыз мынау өздеріңіз көріп оатырсыздар міне мұхтар шаханов ағамыздың өзіңіздің жаңағы ә, жасаған жұмысымыз біз енді ағайынды абдукарім деген ахметов біздің ға ағамыз болады ол мүсінші ә, сонымен бірге отырып сол кісімен ә, ақылдасып проектіде осындай нәрселердің жасап жатқан бар жұмыстарымыз енді ағамыздың еңбегі өте көп оның жасап жатқан еңбектері шәмші аллеясында шәмші қалдаяқовты кім мырзахметов асқар исабековитің кезінде шәмші қалдаяовты жасаған болатынбыз ол кісінің еңбегі де бар мына қалада жасап жатқан жұмыстары мынау недегі кеңбабаның алдында тұр қыз аяғын жуып тұрған сондай керемет керемет жұмыстарды бәрін жасап жатқан тірліктер вот сондықтан мен ойлаймын бізді қалада көп еңбек жасағанбыз біздің қырық жылдың ішінде талай еңбектер жасап көрсете білдік мына асанбай асқаровтың кезінде денртың алдында сексен екінші жылдары ә, түйені жасаған болатынбыз ағайынды екеуміз асанбай асқаров өзі келіп арнайы көріп сондай жұмыстарды көріп ә, жұмыстардың бәрін жаңағы ә, мақтан қылып өте Ө, азамат кісі еді ол кісі осы дентропарк ипподром зоопаркг сол кісінің арқасында салынған асанбай асқарвтың еңбегі өте зор көп жасаған қалаға деген кеңес одағында ондай батырлық жасау ол әркімнің бірінші секретатдың қолынан келе бермейтін сияқты себебі асанбай асқаровы бізге сондай сый тартты қалаға сондықтан біз оны мақтан қыламыз оған не қойсақ та жарасады мүсінде қойсақ та ескерткіш қойсақ та оған жарасады ол кісіге енді өздеріңіз білесіздер ғой тарих деген өзгеріп жатыр мынау қырық қырық бір қырық беске деп обилис жасады біз қатысқанбыз жаңағы жұмыстарын қойып өзі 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 ағамыз совет одағының еңбек ері деген социалистік еңбек атағын алды өзі кезде осында осындай үлкен мақтанышпен біз жұмыс істеп өттік кезінде оңтүстік өңірінің қылқалам шеберлерінің озу үлгілі шығармалары республикамыздың қаламыздың сурет галереяларынан орын алып шымкент халқының рухани қажеттілігіне айналған экономикамыздың өркендеуі де өнердің дамуына байланысты өнері бар елдің әл да көтерілетіні сөзсіз шымкенттік қылқалам шеберлерінің қай қайсысын алсақ та қазақ бейнелеу өнеріне келу жолында өздерінің шығармашылық тұлғаларын қалыптастыруда туған жер ұшқан ұя ортасынан дарыған дәстүрлі рухани тәрбиелерінен бастау алып оқумен аяқтап шығармашылық жолымен дара шыққан суретшілеріміз көптеп саналады солардың бірі қазақстан республикасы суретшілер одағының мүшесі суретші асан байназаров бүгінгі күнде біз шымкент қаласында шымкент қаласының суретшілері өзіміздің халықтың еңнісіне байланысты көп еңбектер қылып жатырмыз мысалға айтатын болатын болсақ еңбек адамдары туралы айтатын мысалы суретшілер туралы жалпы суретшілер туралы айтатын болсақ мына биылғы жыл өзіңіз шымкент қаласының суретшілері үшін бір өнім жылдардың бірі болды деп есептеймін неге дегенде неге дегенде де, ес, неге деген сұрақ туады неге дегенде ыы ә, биыл ә, біз ә, шымкент суретшілері шымкент суретшілері ә, Ә, не ә, мәдениет бөлімінің қолдауымен пушкин атындағы библиотеканың дирекциясының мен пушкин зейнде пушкин библиотекасында көрмелер залында сол жерде выставкалар мен келісім шарт бойынша әр ай сайын біздің шымкент суретшілері бір бір выставка ұйымдастырады биыл он екі выставка өткіздік осы бір жылдың ішінде кеше міне бір екі үш күн алдын осы шымкент суретшілерінің жылдық есебі болды өзіміздің жиналысымыз сол жиналыста осы мәселелердің бәрін көрдік айттық өте жақсы бір нәрселер болды кейін кейінгі жылға деген ә, жаңағы өзіміздің жоспарларымызда құрып шықтық біріншіден болып сол мысалға енді кейінгі жылға ә, тағын өткізілетін жаңа көрмелер туралы ә, болатығын тұған юбилейлер туралы олар туралы бәрін ойласып кейінгі жылға жоспарларымызды жасап шықтық енді оны құдай қаласа кейінгі жылға тағы көре жатармыз ғой өзгерістер болады басқасы болады ал былай алатын болсақ шымкент суретшілері қазақстанның мәдени өмірінде үлкен үлес қосып жатыр ы ә, мысалға осы жерде шымкентте өткізген қаншадан қанша ә, жақсы ә, халықаралық жаңа жиналыстар бола ма халықаралық қандай да бір ұшырасулар болаы ма олардың барлығында шымкент суретшілері қатынасып келеді сонымен бірге шымкенттік суретшілеріміз шетелдерде де барып басқа жақтарда да барып жаңа түрлі түрлі көрмелер ұйымдастырады қатысады сол жерлерден түрлі жаңағындай жеңімпаздық нелерін алып келіп жатыр мысалға жаңа айтатын болсам айтып айт өтіп кетті мынау мен неде өзбекстанда өткен симпозиумда халықаралық бейнеле симпозиумда дүние бойынша бірінші орын алып келді бұл үлкен жеңістік себебі қанша мемлекет қатысты қанша ұзақ жақынан, жақындағы шетелдіктер қатысты солардың ішінде бірінші орын алу ол үлкен, үлкен мәселе ол сол көрменің нәтижесінде оны мысалға индияның елшілері көріп индияға шақырды ол кісіні енді құдай қаласа ұлсо, индияға жақында барып выставкасын қылады міне жа, ә, несін жақында ол кісінің выставкасы өзімізде шымкентте өтті ә, одан алдын астаны, алматыда астанада болды оның выставкалары одан басқа да суретшілеріміз бар үм, жаңағы түрлі жанрларда істеп жатқан енді бір мәселе айтыла кететі ғой мысалы үшін үм, қаншалықты не болғанмен егер ә, мемлекет жағынан әкімшілік жағынан осы біздің мәдениетке өнерге соның ішінде суретшілерге қолдаулар көбірек болатын болса бұдан да көп жеңістіктерге жетуге болады себебі өнер былайша айтқанда бұл адамның материальный байлығы емес ол ол адамдардың халықтың рухани байлығы егер біз қазақ халқын алып қарайтын болатын болсақ қазақ халқымыздың қазақ халқымыздың тарихын терең тарихына алып қарайтын болсақ әрбір істелінген заттары үйдегі үй жиһаздарынан бастап түрлі түрлі жаңағы жан жануарларға істеген жағы нелері бар ғой аттардың нелері солардың барлығы өнер туындылары ол қазақ халқының қанына сіңіп кеткен нәрселердің бірі вот соны бүгінгі күнде көптеріміз жастарымыз әсіресе жаңағы жаңғыртырып бұны жаңағы сол өзіміздің ұл әдетте ұлттық ө, нелерімізді жаңағы бүгінгі заманауи заманда соны не дейді былай дейді қалай мынау ұлттық нәрсеменен көрсетуге именно қаза, бұның қазақ халқыныкі екенін қазақтардың мәдениет екендігін көрсетуге күш салысып жатыр әрбір нәрсені сызған кезде біз ойлаймыз шығару керек ол нәрсені шығарған кезде ұнау керек біз керек б таласамыз бір бірімізбен анау ана шығарма шығарды ғой біз қандай шығарма шығарамыз мен қандай шығарма шығарамын, шығарамын? деп постоянно ойлаймыз сондай шығарым жасаймын мен оқытушы болған таа бәрібір де мен сұзамын күнде іздеймін күнде ойлаймын күнде пікір жүртемін. А бүгінгі кезде сондай суретшілер көбейіп кетті андай бір тақырыптың түкірі жоқ өзім шығармашылығым бойынша мен портеспін мен өзі оқытушы оқытушы суретші қоатбек атындағы университетте ыыы дезайнерлық сабақ беремін дизайнерлк сабақ беремін сол жерде менәгі өнер бойынша кескіндеме графика сол ср беремін в нашем городе очень много талантливых художников біздің қаламызда талантты суретшілер өте көп олардың ішінде педагог суретшілер де жиі кездеседі қазіргі таңда суретшілердің мәртебесі қоғамда жеткілікті қорғалмағандықтан олар күн күнкөріс үшін педагог болып сабақ беруге мәжбүр бір жағынан бұл өте жақсы жаңа ұрпақты суретшілікке баулып таланттарды шығарамыз білгенімізді үйретеміз иә расымен де суретшінің еңбегі қай жағынан болсын бағалауға көкке көтере дәріптеуге тұрарлық еңбек олар нағыз еңбек адамы